сәлем оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар кешіл өтемін деп еді өзі Жалғызды құдайға ғана жарасқан деп сақалын сауып әкесі үхледі. содан басқа жер бетінде әйел құрып қаппа. Басымды қалай ғана айналдырып алды екен сорлы балам деп анасы зарлады сағыныш мынау сәт сайын мені баурайды тоқтай алмастан уақыт шіркін заулайды тағдыр бізді қоспай ғой деп мойындап суық ойлардан жан тәнім сұмдық жаурай деп қойын дәптеріндегі жырларының қатарын жан айқайы толықтырды бір көргеннен ғашық болып жүрегінің төрінен орын алған сол бір бейненің елесімен алысып әлі жүреді Бақ бақбергеннің қатып қалған қағидасына балта шапқан жағдай ойда жоқта болды отызға толғанын үйлі баранды достармен отыз күн тойлады ұзаққа созылған думанның дүмпуін естіп елден анасы келді қоржын қошалағын арқалап жалғыз ұлдың таусылмас ойын сауғына іштей жаны шырқырап қарап тағы бір жеті шыдады жексенбінің таңында кешегі ішкен захар мен талғамсыз жеген ашылардан іші өртеніп басының қауашағы жарыла жаздап тілі аузына сыймай бетпақтың шөлінде жатқандай болып оянған бұлшық басқан көзін әрең сығырайтып ашқанда құдайға шүкір өз шаңырағын көрді терезеден күн жарықтық аямай сәулесін құйып жалғыз бөлмесін нұрға бөлейді қабырғадағы сары түсті жапсырма қағаз алтындай құлпырады төбеге ілінген арзан шамшырақтың әйнектері хрустальдай жалтырайды үйінде бұрын байқалмаған бір салтанат бар мұрнын еттің иісі қытықтап аранын ашты құлағына нәзік дауыспен айтылып жатқан ахмет жұбановтың қарлығашының әуені келіп жан дүниесін оятты басын көтеріп маңайына қарады желке тұсында анасы әндетіп істігі отыр көзілдірігі мұрынның үстінде қолындағысына қадалып қалыпты апа не істеп отырсыз деді тілі әрең икемге келіп ұлым ояндың ба сенің үзілген түймелеріңді қадап кетейін дегенім ғой деп әнін үзе салды Мұның бойдақтығынан бордай тозған үйінде болмайтын салтанатты орнатып отырған анасы болды Бақ берген қақсап тұрған денесін теріп алғандай жинап тіктеліп отырды тұра салып асханаға барып сахараның шөлін суландыруға күш кілмеген көзімен анасына әлі қарап отыр байғұс анасы жотасы бүкшиіп инесімен әуре сабақтай алмай жатса керек біраз алысты да бір кезде қашанғы өстіп отырамын неге осы темені өлгенімше мен қадауым керек қараң қалғырды деп күйіп кетіп қолындағы инені сабағымен лақтырып кеп жіберді басындағы орам да жұлып алып түймесі үзілген кәстюмнің үстіне атып ұрды іші күйген ананың қаны басына шауып бас сүйегі қызып кетсе керек не үшін әкең екеумізді осылай жазалап жүрсің жалғыз ұл жалғыз ұл деп екі апаңнан айрықша өсіріп отызға келгенше оқыттық құрдастарымыз сенімен қатар ұлдарынан немере сүйіп үпірлеп шүпірлеп отыр орыс оқуын оқытқан бала бұзылады деуші денем рас екен мәскеу асырып оқытқанда жеткен ұшпағымыз осы деп мұңын шағып аяғында еңкілдеп жылады кейуана берген орнынан қалай атып тұрып анасының жанына жетіп келгенін өзі де байқамай қалды басының ауруы манағы ішінде жанған оты ауаға ұшып кеткендей келе анасының басынан құшақтай алды да апа апа дей берді неге жылайсыз деуге тілі келмей тұрған жоқ ары жібермей тұрды себебін біледі жалғандағы жалғыз жанашырын ең ардақтысын осынша жастып, шарасыз халге түсіріп отырған мына өзі ұлының мүшкіл халін көрген әйелдің ашуы бәсеңсіп жаланбас отырғаны есіне түскендей жерде жатқан орамалына жармаса кетті өмірі еркек алдында жалаңбас отырмайтын басынан жұлып алып лақтыра салатындай орамал байғұстың не жазығы бар еді жүре ғой шың жалап бара жатқан шығар көже пісіріп қойғамын қабырғадан деп тізесін басып орнынан көтерілді орамалын басына ілді шешесінің қолынан ұстаған қалпы бұл көтерілді шүйкедей кемпір бүрісіп асханаға бастады алпамсадай ұл шөкімдей ғана анасын аяп кетіп құшақтай алды бір кезде өзін тоғыз ай құрсағында одан кейін 5 жыл арқасында көтеріп жүрген анасын бүгінде ұлы алақанына салып ақалатындай. жүрегі езіліп көтеріп алды қой қой мұның не деп анасының шырпыры шықты қолында тыпырлап көтерген қалпы ас бөлменің ортасына әкеліп түсірді анасы қазан жаққа бет алды ұл орындыққа жайғасты басы сынып барады қайран апасы ұлының оянғанда осындай халге түсетінін біліп сұйық көже пісіріп қойыпты қабырғадан бала күннен қойдың қабырғасынан жасалған тамақты жақсы көретін апасы қабырғаны бөлек алып қойып ұлының тамағына ғана қосатын майлы қабырғадан жасалған ашы сорпаны терлеп тепшіп ішіп алды апасында үн жоқ тек жаңа көргендей ұлына мейірлене қарап отыр түнде ғана енді көрместей болып ренжігені таң ата қоржынын алып жолға шықпақ болғаны бәрі бәрі ұмытылған апа биылдан қалмай сізге келін түсіріп берем қуантамын деді ұлы бір кезде үйлену деген сөзді аузына алмайтын баласының мына сөзін естіген кейуананың шаттығы бірден көзінен көрінді жанарында қуаныш оты жанып көзінің айналасындағы әжімдері жазылып қоя берді шын ба деді әкесі он үшке толса болды қыз айттырам дегелі де талай мүшелден асып кеткен үйленгеннің өзінде баласының он үшке толатын уақыт болды осынша жылдан бері бірде бір рет еркек болып үй боламын дегенді аузына алған емес еді қыздарынан естуінше сорлы баласы алматының бір қызына өлердей ғашық болыпты онысы мәскеуде оқитын біреуге тиіп кетіпті бұл соның соңынан барып үш жыл оқып келді оқуын бітіргелі де қашан бас құрау үй болу дегенді аузына алмайды ұлын әуре сарсаңға салып жүрген ол қандай періште екенін кім білген басын айналдырып қойған шығар дейтін де қоятын кей кейде сол күні пойызға билет алғызды табалдырықтан құдайдың қайырлы күні бір келін аттайды ғой деп күні түні тілеу тілеп сақал шашы ағарған шалына мына жақсылық хабарды жеткізгенше асыққан ана жолға шықты үйдегілердің құлағына бірдеңе тисе қоя алдымен әпкелері хабарласып аны қанығын білмек болды Бақ берген келін түсірем дегенімен ен тағып айттырған ешкімі жоқ екенін айтқанда апасы қатты ренжіді ана екі сорлыны неге аямайсың сен келіншек әкелед деп естерінен танып жүр ең болмаса қолынан шәй ішіп кетсін де осы сен еркекпісің жоқ па деп үлкені намысына тиді кішісі сол қыз дегеннің бір бірінен айырмашылығы бар ма байға тиіп кетсе де жолына қарайтындай ол кім бізге келші осы ауылдағы ең сұлуымен таныстырайын деп белсенді соған баяғыда ішіндегі біраз сырын айтып қойып еді апасына дәу әпкесіне жеткізіп қойыпты жеңгені де махаббат күші мені күллі дүние сені еске түсіреді бар әйелдең керемет екеніңді менді көзбен қараған түсінеді алатаудың ерке өскен елігі едің алма аңғыған мекеннен көріп едім жылдар бойы өзіңді мен, көзден жырақ ұстатпай келіп едің деп жылдар бойы жырына қосып ғашық болған аяулымын амалы жоқ бір ақ жоқты мен алмастыруға тиісті болды жүрегіндегі ол мекендеген орында ала алмағанымен жартысы болып жанында жүретін біреуді шаңырақ табалдырығынан аттатуға тура келді қайтеді табиғаттың заңы ұрпақ жалғастыруы керек сағыныштан төгеді зар көмейім одан ауыр сынақты бар демеймін ең ардақты жанымды мақтанышпен сүйіп алған некелі жар демеймін одан өткен қасірет бар демеймін деп аяулыммен ойша қоштасып жүріп кіші әпкесінің аулындағы қызбен танысып некелесті әпкесінің талғамындағы қыз ақсары қой көзді орта бойлы болып шықты бір көргенге үріп ауызға салғандай сол ауылдағы қадірлі бір ақсақалдың кенжесі көрінеді шағын қаладағы медицина училищесін бітіріп ауылдық фапта медсестра екен ол да отызға таяп қалғанша неғып жүргенін күйеуге шықпапты тойларында татар бәйбішелері ұлттық киімдерімен тізіліп отырғанын көрген анасы сол күні ақ баяғы орысты әкел орманды әкел бәрібір дегеннен айнып шықты әй күләй таңдаған тазға жолғат деген осы жалғыз бауырыңа таңдап жүріп тапқаның татардан туған шата болып шықты вот түбін берсін деп жеп қоярдай қарады кіші қызына шүршітте болса біреуді ал келші дейтін апасы нілдей бұзылды Тұғын құритын болды бақ берген, есігіне қара шеңгел байланды қансыз неме деді мяу айтпағаны жоқ мұндай ұлт жанды болар ма арғы бергі атасында қаны басқадан қатын алғаны жоқ еді деп жеті атасын түгендеп кеп бір күңіренді дейсің анасының жанында әкесі айналайын екен кім болса ол болсын жалғызының қолынан ұстап табалдырығынан ақ жаулықты аттағанына мәс. жаратылысында заты жуас адам еді өзі құралпас құдасымен қауқылдай сөйлесіп қуанышы көзінен көрініп отырды той үстінде апасының айтқаны айда келді кіші әпкесі таңдап алып берген келіншегі үймелі-сүймелі екі ұл туып беріп қайнатасын қуан қанымен, бақ бергеннің босағасын көрдік деген ағайыны болмады сол екі ұлдың қуаныш тойларына да басқаны қойып атанасы мен тілеуін тілеп осының тірлігі жолында жығылып сүрініп қызмет етіп келе жатқан әпкелері де қатыса алмады хабиба есімді заңды жары мұны жекеменшік заты сияқты қарайтын бақбергеннің бірінші міндеті сауын сиыр сияқты ақша тауып келу екінші міндеті үйдің ас ауқатын тасып іші сыртының керек жарағын жеткізу үшінші міндеті әйелінің алты әпкесінің күйеуі бары бар қайтып келгені бар бала шағаларымен қосып асырау кейіннен заманна қарай жылына екі шетелге алып шығу екі жылда бір көлігін ауыстырып тұру деген міндеттер қосылды бақберген өзінің ата анасына қарасу ағайынның өлі тірісіне араласу дегенді ұмытты ел жұртта оны мәскеуде оқып орыс болып кеткен деп шетке шығарып қойды сәт сағаты соғып қазақтың қаны деп мұңға бататын қазақтың жатырынан туған ұрпақ ай деп жылап жататын асыл анасы да өмірден өтті екі олын тірі жетім етпейін деп жүріп хабибаның суық төсегінде отыз жылын өткерді жылдардың жылында күндердің күнінде мына құлазыған өмірінің бастауында тұрып жан дүниесін жылдар бойы жетім еткен аяулыммен тағдыр жазып кесіп қалды тағдырым ба өзіңді қайта көрдім есімімді дұғамдай айта бердім сенсіз жетім күй кешіп келгенім ай ортасында отырып байтақ елдің деп есін жиып өткен күннің қайғысынан алдым сыйып кеттім қауызына тарының сенсең өзім таң қаламын отыз жыл сені сүйіп келгеніме жарығым деген жырдан сәлем жолдады ғұмыр бойғы ғашығына бақберген мамандықты техника саласынан таңдағанымен әдебиетке тарихқа зерделеді ел ішіндегі қарилар сөзін көкірегіне тоқып өсті батырлар жырымен ғашықты қисса дастандарды әр панғаннан оқыды десе де болғандай онда теледидар деген жоқ кино айына бір рет келеді оның өзіне балаларды кіргізбейді клубқа ауыл ақсақалдар мен әжелері кеш батса болды балаларға жыр дастан оқытатын қыз жібек ертарғын алпамыс дастандарын жартылай жаттап талған. кейде көзін жұмып алып сайрап қоя беретін бесік жыры анасынан таныс домбыра үнін әкесі сіңірді құлағына анасының қарлығашты қара торғайды сызылта салатыны бар содан ба ән жыр десе ішкен асын жерге қояды политехникалық институтта оқығанымен қазақ мемлекеттік университетіндегі ақын достармен аралас құралас жүретін сабақтан босай ақын достарына қосылып сыраханаларға реті келсе ресторандарға атақты қаламгер кафесіне қайда жыр оқитын кештер бар қайда ойын сауық бар тартып кететін бірінен бірі өткен сен түрмен атайын сері жігіттер өлең оқып ән шырқағанда барған орталарындағы ең сұлу қыздар назар аударып жырларын тамсана тыңдайтын толыспаған толстойлар мен шала піскен шекспирлер үшін шын ең қасиетті екі мекен болатын бастысы коммунист даңғылындағы қазақстан жазушыларының қара шаңырағы одан кейінгісі жібек жолы елу деп аты шыққан редакциялар үйі еді алып ұшқан ақындар сол арада табысып кездесулерін де сол маңға белгілейтін сол екі мекеннен кейінгі алматыда оқитын студенттердің күлісі тоқайласатын орын баспоштам алдына алыстан көрінетіндей етіп алып сағат іліп қойған бұл ғимараттың ішінен студенттер өздеріне келген хат хабарларды алып телефон мен елмен байланысып арқа жарқа болып жататын ғимарат алдын кесіп өтіп парк аллеяға еніп кететін сол жолы филфактағы ақын досы асқар екеуі баспашатамқа кіріп хат хабар алып шықты шыға бере жан жағына қарап тұрған досы шынар деп дауыстап кетіп бара жатқан қыздарға қол бұлғады жолдың арғы жағындағы екі қыздың орта бойлысы артына бұрылып танып оң қолын көтеріп шақырды сұңғақ бойлысы сыртын берген қалпы жігіттер жақындағанша бұрылып қарамады да ұзын баулы сөмкесімен ойнап тұра берді ұсақ гүлді ақ жібек көйлектен құлын мүсіні көз тартып арқасын жапқан құндыздай қара шашы толқынданады ат суара барғанда жылғаға мен ашаң жүзің ашылып бір қарап ең, деп мұқағали ақын айтқандай дәл жанына келгенде бұрылып жалт етіп бір қарады ашаң жүзді ар жауыннан кейінгі қарақаттай мөлдіреген жанарына көзі түскенде бақбергеннің жан дүниесі ел елжіреп кеткен ай тынысы тоқтап қалғандай болды бір көргеннен ғашық болу деген осыма. ма асқар шынардан ел жұрттың амандығын сұрап дабырласып кетті ашаң жүзді ару екеуі әңгімелескендердің күзетшілеріндей жандарында қадалып қалды бақберген байқатпай көз астынан бейтаныс қызға тамсанады ол болса түктен бейқам қырын қарап сағаттың тілін бағып минутын есептеп тұрғандай биікке көз салады ат жақты қыр мұрын еріндері томпиған жіңішке ерінділер зыпылдап сөйлегіш келеді аузы үлкен қыздардың несібесі мол болады дейтін апасының сөзі есіне түсіп күлкісі келді мойыны ұзын аққудың көгілдіріндей болып жан жағына таңдана қарап тұрғандай қиғаш қара қасы ашаң жүзіне ерекше көріп береді бойы осы тұрған үшеуінен де сұңғақ денесін тіптік кеудесін көтере ұстайды деген. өзі көріп жүрген ауылдың орта бойлы қыздарынан тұлғасының ерекшелігі бірден көзге ұрады биші ма екен деп ойлады бір кезде өздерінен басқа жандарында адам бары есіне түскендей асқа қыздар мынау берген. менің досым керемет ақын бізде емес политехникалық институтта оқиды анау мынау емес машина құрылысы факультетінде басы бас емес машина деп мақтауын келістіріп таныстырды ал бақ берген мынау шынар менің жерлесім Екеміз шыңғырлаудан біз деп орта бойлы бойжеткенді қапсыра құшақтап қойды сары қыз шынар деп ол қолын беріпті. содан кейін ашаң жүздісі аяулым деп қолын созды бұл да қолын созып аяулым деп қайталапты үшеуі бірдей күліп жібергенде барып есін жиып ұялған тек тұрмас дегендей оларға қосыла күлді менің атым аяулым сіздің атыңыз кім деп ашаң ару сыңғырлап тағы күлді а а кешіріңіз менің атым бақберген деп қолын қызға қайта ұсынып танысты құдай ау қандай керемет күлгі сол сәттегі бейне көзден сыңғырлаған күлкі құлақтан өмір бойы ұмытылмастай болып жан дүниесіне жазылып қаларын кім білген аяулым деген есімі қандай ғажап өзі де аялап қана жүретіндей әсем аққудың көгілдіріндей көркем атын осынша керемет етіп жаратылысына лайықтап кім қойды екен деп ойлады бақ берген. асқар бұған ұқсап аяулымға есінен танып танысқан жоқ есімін атады да қойды шынар сені көрмегелі көп болыпты жүріңдер аққудан балмұздақ алып берейін деп ағалық танытты төртеуі парктің ішіндегі кафеге тартты қос түп сәмбі тал сквер ортасындағы бассейнге шашын төгілдірген арулардай болып тұр соның маңайындағы орындыққа жайғасты сусын ішіп балмұздақ жеп жөн сұраса біраз отырды таныса келе білгені аяулым хан тәңірінің бауырындағы ауылдан филология факультетінде шынармен бір топта оқиды бірақ жатақханада тұрмайды сонысы қиын болды аяулымды көру үшін казгуге барғанымен ол үйіне кетіп қалады нағашысының қолында тұратын қызды шақырып шығуға шынардың батылы бармайды нағашысы атақты адам жеңгесі де қатал бейсауат жібермейді деп безілдейді амалы жоқ өзі сабағын тастап олардың сабақтан босайтын кезіне туралап барып аудитория жағалап жүргені үзіліске шыққанда екі қызға амандасып қалады тағы күтеді сабақтан соң үйіне шығарып салайын кешке қарай бір жерге шақырайын деп ойлайды жеке жақындай алмайды аялдамаға қарай шынарды ортаға алып келе жатады аяулымның бұйра шаштары желмен желбіреп әппақ маңдайын сүйіп мұны қызықтырады мына бақытты шаштар сияқты қашан анау ақмаңдайды сүйер екенмін деп ойлайды оларды күлдіру үшін кейде ойдан шығарады кейде оқығаны бар әйтеуір нәрсе айтады екі қыз күлсе бұл мәс аяулымның сыңғырлаған күлкісі жүрегін қытықтайды осылай күлдіріп өмір бойы ертіп жүрі берсе ғой шіркін екеуінен бір қадам артта қалып сүйіктісінің сымбатын тамашылайтыны да бар жібек көйлігі денесіне желбірей тиіп мүшелерін көркенде көрсетеді аяулым жүріп емес билеп келе жатқандай түп түзу аяқтарын ақалтекаттың жүрісіндей әсем басады сұңғақ бойы шынардан биік өзімен тайталасып қалатындай аяулымның сымбатын біраз тамашалап алып қатарларына қосылады шынардан өтіп онымен қатарласа алмайды орталарында шынар жүру жазылмаған заң сияқты аялдамаға дейінгі аралық өмірі таусылмаса ғой деп тілейді өмір бойы осылай жанда еліктей елеңдеп жүрегін елжіретіп келе жатса ғой бірде асқар жемпидің жанында эскимо деген керемет балмұздақ сататын көрінеді санат соны бекенің жанындағы қыздарға тасып жүр шоколадқа батырған балмұзақ әкеледі деп жатақханадағы қыз біткен санаттың жолын бағып қалыпты деп елең еткізді ойда жоқта құлағына осы жақсы жаңалық тигені сол екен бақ берген сол күні ақ жемпиді жағалап кетті бұл гоголь көшесінің бойында балмұздақ іздеп қаңғырып жүрсе ол шіркін сейфулин жағындағы аяқ киім дүкенінің алдында сатылады екен салақұлаш кезектің соңына келіп тұра қалды жылтырлаған қағазға оралған түбінде ұстап жейтін ағаш таяқшасы бар бағасы 28 сегіз тиын эскимо дегеннің шыққан беті осы кезекте күллі қаланың жастары тұрма деп қаласың әлде басқа жерде сатпай ма төбесінен күн өтіп терлеп тепшіп кезегі келгенде онын алып тездетіп троллейбусқа үлгерді ау екі қызды іздеп аудиторияларда шарлап кетті бір жерден шынардың төбесін көріп қалды ол есікке жотасын беріп отыр бері бұрылар емес жігіт жартылай ашылған есіктен қайта қайта сығалап қыздың жанындағыларға ымдап жатып өзіне қаратты шығыңдар деген белгі берді де өзі терезе алдына барып тұрды ерегескенде сабақ енді басталса керек бұл дүниеде күткеннен қиын не бар дейсің лекция да бітер емес қыздар да шығып кете алмайды бақбергенге бір сағат бір күнге созылғандай болып барып қырық ші аудиторияның есігі ашылды алдымен балпаңдап ұстаз шықты артынан балапандардай шулап шәрттері сыртқа ұмтылды шынар мұны көре сала жанына жүгіріп келді аяулым көрінбегенге жүрегі солықтап аудитория есігіне қарайлай берді алатаудан асқан күндей болып маңайына шуағын төге қарап аяулым шықты бір кезде дәліз жап жарық болып кеткендей болды қарақаттай көзіне қуаныш толып қан мен сүтті араластырып жасағандай ақ жүзі нұрланып қашан көрсең осы өзімен өзі мәз күліп қарсы алып күліп қалып бара жатады сәлем деп қолын ұсынды жұп жұмсақ нәп нәзі қолдың алақанынан келген жылу бақ бақбергеннің жанын ертіп жібергендей мен сендерге эскима алып келдім еріп кетпей тұрғанда жеп алыңдар деді амандықтан соң жігіт орамын шынарға мына сыйлыққа екі қыздың қуаныш сезімі жанарларынан жарқ еткен отынан байқалды дәл соңындағы терезенің алдына қарай жүгіре басып кетіп бара жатты жігіт асықпай соңдарынан ерді терезе алдында орамды ашып үңілген бойжеткендер бір кезде ал кеп күлсін жандарына келген бақ бергенге бір балмыздақтың орамына қарап екі шиқылдап кеп күледі о не деп бұл орамға үңіліп еді жылтыр қағаздағы эскимоның сүті мен балы еріп шоколадтың ортасында топырлап он таяқша жатыр мына көрініске бақ бергенде еріксіз күліп жіберді енді бірін бірі айтқызбай оғып, үшеулеп күлді аяулымға жасаған алғашқы сыйлығы осылай сәтсіз аяқталды жанын жандырып жолын күтіп ғази жүрегі әзі сезіммен елжіреп үнсіз шығарып салып қанша уақыт өтті жаратылысындағы әдетімен алыстан көзі күліп жымиып келеді осы сүйкімді жымисы жігітті магниттей тарта жөнелді Бақ берген қалайша қыздың жанына жетіп барғанын өзі де байқамады екі құлағы езуіне жеткен қалпы қалайсың аяулым деді сәлем деп қыз оң қолын созды әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі описание бөліміндегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсте бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны отыз мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық